1975 жыл миллионер болу үшін үйде жайда керек емес, ал бір тас жетерлі болғанын білесіз бе? Гарри Дал деген адам достары менен отырып әзірлесіп айтады: ең зор үй хайуаны бұл тас. Оған ауқат керек емес, қыдыру да керек емес, хәтте орын да сорамайды. Солай етіп ол апуайы тасты Pet Rock деп атап, кішкене құтыға салып, ішіне күтіну қолланбасын жазып қояды. Бағасы тек қана $3,195. Енді ойлап көрің, адамлар оны ақылдан азғандай сатып ала баслайды. Тек 6 ай ішінде $1,5 миллион Pet Rock сатылды. Гарри болса миллионлап доллар іздеп, бірден атақлы болып кетті. Әлбетте бұл ұзақ давам етпеді, бірақ Pet Rock тарихта ең күлкілі һәм ең табыслы бизнес идеяларын іздеген инсан сипатында қалды. Жұмақ біреу. Кейде адамларды күлдіру ең үлкен пұл табудың кілті болуы да мүмкін. Сіз бұл мағлұматларды алдын естігенсіз бе? Пікірлеріңізді комментарийде жазып қалдырың.